Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін сіздерді кішкентай ғана шаңырақта 12% өсіріп 60 немере 15 шөбере көріп отырған идеевтер жанұясымен таныстыратын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болыңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Сіздер күт көріп көп болды ғой айналайын. Бірақ ақсақалмен таныстырып қоямын. Мынау менің әкем болады. Бәрекелді. Айналайын. 12 ұл қызы бар. Жабыла күтіп отырмыз бәріміз. Құдай қаласа міне иншалла. Ата қуатсыз ба? Денсаулығыңыз жақсы ма? Шүкір жақсы. Атаңыз міне 80-ден асып 90-ға кетті. Алла қаласа. Өзімізді 60-қа кеп қалдық қой. Бәрі шал балдарының. Енді Құдай қаласа мінекі ішке кіріңіздер енді. Құдай қаласа, иә. Енді бүкіл Қазақстанға үлгі етіп көрсетейік сіздердің шаңырақтарыңызды. Алла айналайын осы. Мынау нелер жұмыстарыңды Алла алға бастыра берсін айналайын. Осындай уақытыңды бөліп осынша жерден келіп осындай нәрсені өткізіп отқаннан кейін рахмет бұл жігіт. Елдің тыныштығы. Иә. Назарбаев патшамыздың жақсылығы бәрі. Әйтпесе бұндай өмірде болған емес ешқандай. Ішке кіріңіздер. Құдай қаласа. Ішке кіріңіздер. Құдай қаласа. Ішке кәнігі ішке кіріңіздер. Ақсақалменен кәнігі жүріңіз. Жүріңіз. Кәнігі бәріңіз ішке кіріңіздер. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қадіріңнен айналдым қара шаңырақ, үлкен үй көп өзіңнен аласа бірақ. Қарияның қазыналы екенін осы үйдің босағасынан кіле сала сезіндік. Пейілі сәлемінен, берекесі бірлігінен болған отбасын, баласын көбейтіп, шаңырағын кеңейтіп отырған отағасын, ақ жаулығын асынып, ұл қызына асыл ана, немере шөберелеріне асыл әже атанған отанасын көрдік. Бір жиылғанда саны 100-ден асатын, бір намазға тұрғанда 50 адам жамағат құрайтын әулетті көрдік. Бұл үйдің ішінен бір алтын алқалы ана, екі күміс алқалы келін, үш құран жаттаған қари, асыл дінімізге қызмет еткен имам, техниканың барлық түрін жөндей алатын маманда табылады. Берекесі көпке тараған шаңырақпен біз де танысқымыз келді. Алла тағалаға шүкір, міне шаңырағыңызға келдік. Мынау бір апта бұрын хабарлама келіп еді ол қыздарыңыздан. Осында бір қария атамыз бар, ақжаулықты анамыз бар. 12 перзент өсірді, осынша немере шөбере бар деп естіп, Алла нәсіп етіп дәм тұз бұйырып шаңырақтарыңызға келдік. Әркімнің енді өз тарихы бар ғой ата. Сіздің өмір жолыңыз қандай? Бізге бір үлгі етіңізші. Мынау мен 1954 жылы Шымкентте совхоз техникумды бітірдім. Ол механиктік факультет. Ал енді осы техникумды бітіргеннен кейін облысқа бардым. Облыстың азаматтары мені Рязанов совхозына жіберді. Қолыма қағаз берді. Жерге барып жұмыс істейсіз деді. Содан келіп бір жаққа жұмыс істедім. Қырманға қойды. Қырманда істедім. Тракторға бригадир қойды. Кон бригадир. Ода істедім. Содан бригадир болдым. Ұлғайып. Бригадир болғаннан кейін кешегі пенсияға дейін сол бригадирлық жұмысты атқардым. 59 жылы үйлендік. Мынау күлденет екеуміз. Мінекей ең үлкен балам азамат келді дүниеге. 60 жыл келді. Одан кейін қызым келді Айжан. Содан кейін жаңағы 12 партант болды. Барлығы үйлі жайлы. Балдарым өсіп атыр, қыздар өсіп атыр. Осы менің ізіммен жүріп келе жатыр. Аллаға шүкір. Оның барлығы өкіметіміздің елде тыныштық заман ұстап, осындай халқымыздың аман есен ұстап отқанының арқасында шығар. Мынау алдағы уақытта да жақсы болады деп ойлаймын. Мен қазір 80-ге келдім. 80-ге келгеннен кейін адам әлсіреп, қуаты қашып, сондай бір заман болады екен. Оны кім білсін? Кешеге дейін кәрілікті мойындамай келдім, енді мойындап қалдым. Иә, рас қой, бәрің өмірінен өтіп жатыр ғой. Орта есеппен алғанда 10 жылда имам болдым осы ауылға.
осы балдарымыз да біздің ізімізбен жүріп, мұсылман дінін ұстап, намаз оқып тұрса, иншалла жақсы болады деп ойлаймын. 12 балаңызды неге тәрбиеледіңіз? Не үйреттіңіз? 12 балама үйреткенде қазақта мақал бар. Кімде кім әкесінің жолымен жүрсе, дүниеден азап көрмейді, аштан өлмейді деген несі бар. İnşallah, айтыр арғайсына қолдан келгенше техника үйреттім. Техникадан жаңаға қалай жөндеу керек екен, соларды үйреттім. Қазір көптеген балдар мына тракторда нені өздері жөндеп, машинені өздері жөндеп міне береді. Шетелдің машинелері бар. Кез келген машинені асып жөндеп береді. Жұмыстан бос уақыттарда шариғатты оқып беріп, түсіндіріп айтып отырдық. Оны түсінді балдар. Кейін сөйтіп көбісі намаз оқитын болды. Қазіргі осы отанымыздың өзінде күнделікті келдер түсіп тұрады, үйтеді бүйтеді. Сол адамдар таңғалады. Ойпырай, өмір намаз оқымайтын адамдарды қалай үйретіп алған бұл кісілерді. Ал енді адамның барлық тірлік әмір барып тіліне ғой. Тілмен жеткізе білу керек. Алланың бірлігін, Пағамбардың барлығын айтып, жеткізіп отырса, ол адам түсінеді де намаз оқитын болады. Бәрекелді. Оның келешекте дүниеден өткеннен кейін де жақсылықтарын көреді. Иншалла. Ата, енді армандарыңыз бар ма тағы? Арман қазіргі көп арман жоқ, бірақ осы балдар сол қазіргі оқып жүрген намаздарынан айрылып қалмаса деген ойым бар. Аллаға шүкір. Мынау дүние өзі жалған болған соң ба, әйтеуір адамда арман таусылмайды ғой ешқашан. Бірақ атамыз осы ұрпақтарын өсіріп өндіріп, қазіргі жалғыз арманы осы, ұлдарым иманнан айрылмаса деген арманы болса, енді бақытты жан деп есептейміз атамызды, Аллаға шүкір. Енді атамыз айтып жатыр ғой дұрыс, қара жұмыспен мынау иман қатар алып жүрсе, әркім өз маманы, өз ісінің маманы болса, одан артық не керек енді пендеге. Алла разы болсын әңгімеңізге, ата. Енді апамыз жайлы айтыңызшы. Осы үйде үлкен кәдімгі суретім бар еді. Шаш деген дарақтап тұрған бейді. Ол дуалға іліп қойған қайнатамызды өзі бұрыннан құдай еді, пармағат деген кісі. Қарындасы, яқты біздің бір ағайындарға күйеуге шыққан еді. Сонда ол кісі кепті, мынау кім деп жеңгемізге. Қайным ғой ата, қаяқта оқып пісіріп келді. Ай, бір қыз алсай депті. Содан барып осы апаңды алып келдім, сол Қожа Тауайдан. Үш күн жүріп, Шамбезатпен алып келдім. Ал ата, Алла разы болсын, Құдай қаласа, әңгімеңізге, өнегеңізге рахмет. Біраз нәрсе алдық деп ойлаймыз енді. Ең бастысы, бағана бір ұлыңыз айтып еді, бір жиналғанда 100 шақты боламыз деп. Құдай қаласа 1000 шақты болған шаман жүріңіз. Жаңа атамыз айтты ғой, сыртынан естіп, Қожа Тоғайға барып алып келдім деп. Енді сол кездерде бір кез келген жігіт, көңілі ауған қызды тәрбиелі болса, иманды болса, ибалы болса солай жан етіп алып та. Қазіргі отбасы құрылу бір ерекше, басқаша болып кетті бұрынғыдан. Жалпы екі заманның отбасы құруындағы айырмашылықтарды айтып бере аласыз ба? Ол уақыттағы отбасы құру бұндай емес та, қазір мәдениетке көшкен бәрі. Біздің уағымызда ата-ананың ықрарына қарайтын тұғын. Сөйтіп барып, сойқа барып алып келді. Содан бері 58 жыл, 59 жылдың ортасында, сол шекарасында келдік біз енді. Сөйтіп, содан бері отан құрып атырмыз. Бұл кісі жұмыста болды. Баста бір нерде моторшы болды, одан бригадир болды, одан үлкен бүкіл механик болды, әйтеуір сөйтіп жұмыс істеді ғой. Несібемізді осы жерден өткен екен бар, үйленгеннен бері осы жердеміз, содан бері осы жерде отырмыз енді. Аллаға шүкір, жаманшылық көрген жоқпыз, жақсы бар, немерелеріміз жасай намаз оқиды, ислам дінін ұстағанбыз. Осы елге де ислам дінін өзіміз үйреттік. Балдарымыз имам одан кейінгі, балдарымыздың бәрі. Бір екі имам болды, ана бала имам қазір ердәулет деген баламыз өшірді имам болады. Бұл батыр. Әрқайсының перзенттері бар, аз емес.
ардақты келіндеріміз де бар мен ізімнен ерген жолымды қуған. Өзім ардақты анамын, 12 баланың анасымын. Аллаға сансыз шүкір көрсеткеніне. Несібеміз де жаман емес, ішіп жебіміз де жаман емес. Осы елдің қадірін енді қадіріміз бар енді елге. Осы елдің бәрі жаман емес, бәрі жақсы адамдар. Өшерде неше жыл жақсы өмір сүріп келе жатырмыз. Ағайын туысқанымыздың бәрі қарасқанда тұрады. Келіп кетіп тұрады енді. Өзіміз ойқада жаңа жиын тойда барамыз да. Басқұлақта өшердеміз ғой енді бала тәрбиелеп жатырмыз. Елдің өзінде тәрбиеленіп жатырмыз. Оларды да тәрбиеге үйретіп жатырмыз. Сондай Аллаға шүкір. Алла разы болсын. Енді не дейміз? Осы балдарымыз тілеуін тілейміз. Олар да біз сияқты осындай өбірлі шүбірлі бала шағалы болып өсіп өне берсін. Жалпы 13 құрсақ көтердіңіз ба? 13 құрсақ көтердім. Біреу кішкене кезінде шетінетті. 9 ұл, 4 қызым бар. 4 қызым да бар. Енді 8 ұлым бар ғой. Құдай қаласа. Немерелеріміз пәленбай болды. Жаңа дәптерге жазып қойғанбыз, содан көресіңдер енді. Мәделіқожа батырдың шөбересі дейді ғой сізде. Мәделіқожа батырдың шөбересі дейді ғой. Иә, шөбересіміз. Қай жағынан шөбересіз сіз? Бала жағынан, қыз жағынан? Бала жағынан ғой. Бәрекелді. Бұл кісінің 4 баласы болған. Ол 4 баласының 4 баласынан кейінгі Әжібек деген біздің менің әкем бар. Пәрменаші. Пәрменесінің әкесі Әжібек. Әжібектің әкесі жаңа Мәделінің бір баласы. Есімхан. Иә. Есімхан содан Шөпшек. Иә. Сол шөпшек боламыз ба сонда? Иә. Осы бабамызға шөпшек боламыз. Гүлзине тапа, әрі қажы дейді ғой өзіңіз. Алла қажылығыңыз қабыл етсін. 13-ші жылы. Қай ұлыңыздың қолында қалдыңыз? Саламат деген баламның қолындамын. Олар мыналарға бәрін енші бермесек үйде енді сыймай кетеді. Бірінші баламыз Азамат. Содан еншіні алып, ең соңында Жандәулет деген баламен Саламат қалды. Жандәулет одан кішісі. Екеуі де қолды еді, былтыр там. Енді бала шағамыз көбейді, екі үйдің бала шағасы енді 15-ге кеп қалды. Соның кейін анаған тамсап берді, ана жерде тамы тұр. Ол еншіні алып сүйерді отыр, бірақ қарасат жұмысымызға бірге. Мына енді шөп жинау, науқаған сондай нәрсенің бәріне екеуі жеткізеді енді. Азамат аға, олдың алғашысы деп өзіңіз айтты ғой, жалпы үйдің перзенттердің үлкенсіз ғой. 12 перзенттің сол кездегі балалық шақтағы бауырмалдығы, осы жалпы әулеттің бірлігі, беріктігі қалай болды? Өзі үйдің үлкені дегенде жұмыс көп болады. Тәрбиенде біразы арқаланып келеді. Әке шешемізге рахмет. Әйтеуір әуелі дүниеге бізді әкелді. Одан кейін қарындасымыз, бауырларымыз келіп өстіп, 6 жасқа келгеннен кейін осыларды уже жуатып, тәрбие беруге біз атсалыстық. Бұл кісілер ерен еңбек етті. Шешемізді енді қазіргі келіндердің заманы басқа. Бұлыңғы шешелеріміздің, әкелеріміздің көрген күндерімізді көрдік бастан аяқ. Қиналады, суды ұлыс жерден тасиды, арқалап, сөйтіп өсірген. Отын ол жерде бұндай газ деген нәрсе жоқ. Көмір деген кем болады. Сондықтан көптеген малдың қиларынан бәрінен тезер жасап, отын теріп, сөйтіп асырады. Сонда арқадағы бауырларымызға қарындасымыз бар, інілеріміз бар, осыларға айтып қарап, көп көмек беретін тұрмыз. Содан есейе келе көбейіп, бәрі көбейгеннен кейін бір-біріне қамқор болып, бір-бірін жетектеп, өстіп өмір сүреді. Күн деген өткен сайын, жыл деген өткен сайын өмір өзгеріп кетеді деген бір күні өзіміз атамен ана болып шыға келдік мінекей. Алғашқы келінін әкеп бердік анамызбен әкемізге. Енді әке көрген оқжандар, шеше көрген тон пішір деген әкеміз өте механизатор, жақсы үлгілі механизатор болған екен, осы кісінің жолын қуып біз әкемізге жәрдем етіп механизатор болып қалдық. Ал енді әкеген келініміз ұстаз болды, анамызға жәрдем етті. Алғаш келін деп атқаныңыз енді Тілейім жеңгеміз ғой,
Бәрекет. Жеңше, сіз келін боп келгенде бұл кісілер қандай еді? Сізге алғаш рет ене боп қалай тәрбие берді? Мен 1982 жылы осы Ақжар елді мекеніне келін боп түстім. Ол кезде менің атам да енем де өте жас. Әсіресе атам басында әдемі қара шляпасы бар, бір қуанып сөйтті. Енді жас ол кезде болса, сол мындай үлкен жаста емес қой енді. Мына балалардың бәрі өте кішкентай. Маған жақсы ақыл үйретті, білмеген жерім көп болды, мен де жастым. Анамдай тәрбие берді бұл кісі. Өте өнегелі семья, қайынсіңлім де жақсы, қайынларым да міне бәрі бір үйдің егесі болды. Ол кезде бәрі де кішкентай болатын. Мына ең кішкентай қайынсым 6 айлық болатын мен түскенде. Мен өзім ана Қожыртағайдың қызымын, Қожыртағай елді мекенінің қызымын. Алматыда КазГУ-ды бітіргенмін, қазақ тілі әдебиет факультетін. Өзім сырттай оқып, оқуды осы жерге тәмамдадым. Айтқанымды істеп отырады, барлығы не айтсам жеңше-жеңше деп жүгіріп жүреді алдында барлығы да. Барлығы да өнегелі семьядан шыққан келіндер. Өзі ана тәрбиеге байланысты емес, келінді алған кезде ата-анасы қандай екен деп сұралмай ма? Сол тәрбие, барлығы да тәрбие, барлығы да жеңше деп тұрады. Немере шөберелерді жақсы көреміз ғой, немере деген өте тәтті деген. Бір кішкене не есі айтып кетейін, апам баяғыда үлкен баланың атын атамаймын. Көріп отырсың ғой Димаш деп. Сол кезде сонда ой осы кісіні дейтін едім ішімнен, енді жасырмай айтайын, енді сонда тәтті болады деген. Қазір өз немерем өте тәтті, Әбубәкір деген немере бірінші. Ол қазір өзіме тәтті болып тұр. Сол кезде бұл кісіні мен түсінбеген екенмін де. Сол кезде бір жақсы көретіндігін, әлі де өзінің баласы атын атамаймын. Сол кісінің немересін, ең алғашқы немересі. Мен осы әулеттің, осы үйдің ең үлкен қызы боламын. Бізде 4 қыздың үлкені мен. Осындай үлкен тәрбиелі, ислами тәрбие алған отбасыда туылғаныма Аллаға сансыз шүкірлер айтамын. Біз отбасымызбен ай сайын жиналып, жылына бір рет табиғат аясында, май айында, май айында біздің ауылда бір керемет, енді табиғаты бір әдемі болып тұрады. Сол кезде табиғат аясында демаламыз. Немерелер, біз неге жиналған кезде енді 104, 105, сондай 100-ден астам барлық отбасы да сондай болып жиналамыз. Жиналған кезде енді бір керемет ата-анамызды сондай бір қуанышқа бөлеп, ол кісілерде үлкен бәрімізге батасын беріп, разы болып. Міне көріп отырсыздар ғой, енді бүгін түгел жиналғанда бәріміз үйге сыймай сондай бір сыймай кетеді ғой сол. Көптігі Аллаға шүкір, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның үмбеттерін көбейтіп ата-анамыз. Осы үйдің мен қазіргі қара шаңырақтағы келіні боламын, есімім Гауһар. 97 жылы түстім, биыл Құда қаласа 20 жыл болады. Жастай келдім бұл үйге. Ата енем үлкен семья, жақсы әке шешем де болды, білмегенді білдіріп үйретті. Енем барлық нәрсені осы жерге келіп үйрендім бәрін. Жұмақтың кілті ананың аяғының табанының астында дейді. Осы кісілердің разылығын алайық деп осы үйде ата енемізге қарап отырмыз. Осы кісінің жолын беріп, мен де 6 құрсақты ана болдым. Күміс алқа иегерім. Өзімнен кейін келіндерім де күміс алтын алқа иегерлері. Үлкен абысындарымыздың жаңа ақылын тыңдап, ата енеміздің ақылын тыңдап жүреміз. Бақытты өнегелі отбасы. Қуаныштымын өзім осы отбасыға, тұрмысқа шыққаныма. Қуанамын, тәрбиелі, иманды жандар. Ешқандай жаманшылық көрген емеспін. Жақсы-жақсы тәрбиелерін айтады атамызда, енемізде. Немерелеріне айтады, өзім бала шағыма айтып отырады. Бақытты отбасым деп өзім есептеймін. Аллаға сансыз шүкірлер болсын. Бәріміз осындай отбасымыз жиылғанда күліп қарсы аламыз осы үйге. Үлкен шаңырақ Құда қаласы бәрі келеді. Жаңа ұйымдастырып бәрін әйтеуір осы жаңа адырға шығарып, әйтеуір көңілдерін көтереміз. Ұйымдасып малымызды сойып, дастарханымыз жайып күтіп алып, ешқандай қиналған емесім, қабақ шытқан емесім, әйтеуір ырза шығар деп ойлаймын. Енді абысындарым, қайнағаларым, қайындарым, келіндерім, ата енем, бақытты отбасым деп ойлаймын өзім. Ұлдары иманды, келіндері ибалы, тәрбиесі тамырына сіңген немерелері, жанұяның бар байлығы, көз алдында жүрген
Зейлан қария мен Гүлзинет әжейдің өзге арманы жоқ екен. Атаның тәлімі мен дарыны дарыған немелелерінің көбі бар техниканың тілін біледі. Атқа мініп малын бағады, азық қылып сүтін сауады, егіні мен шөбін орады. Ауыр істе бірігіп, тәуір іске жұмылып, бірлігі мен тірлігін жасаған еңбекқор әулет екен. Келгелі сыйластық, қоштасуды қимастық танытқан азамат ағадан асыл арнамызға алғыс алдық. Бәріңіз аман болып, Құдай қаласа. Бәріңіз жақсы сау болыңыздар, Құдай қаласа. Міне, кіп кішкентай шаңырақта барлық қызын ұзатып, барлық келінді қарсы алып, керемет үлкен әулетке айналған идеяфтер әулетімен танысып шықтық. Әр шаңырағымыз, әр қазақтың шаңырағы осылай берекелі болғай.